Патшалар әскерді кеудесінің сол жағына, яғни жүрек тұсына жақын қоятынын естіген боларсыз. Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, қолдауларыңызды сұраймын. Бұл батырлық жүректен шығады деген ымбал болса керекті. Оң жақ тұсына олар жазармандарды, есепшілер мен кеңесшілерді қояды. Себебі жазып сызу, хат-хабар жіберу оң қолдың тірлігі. Ортаға дәруіштерді жайғастырады. Себебі дәруіштер зікірмен кеудені тазартып, айнадай қылады. Патша солардың жүзіне қарап, өз халін түсінеді. Айна берсең, сұлуға бер, олар өз-өзіне ғашық болсын деген. Дәруіштің дақ пен кірден тазарған кеудесі айналасындағы жұртты да тазалайды. Бірде Кенғандық Жүсіпті бала кезінен бірге өскен досы іздеп келеді. Екеуі қаз-қатар жастыққа жатып алып әңгіме шертеді. Досы одан: бауырларың саған күншілдікпен қастандық жасап жатқанын түсінген кезде қандай күйде болдың деп сұрады. Мен өзімді шынжырдағы жолбарыстай сезіндім. Шынжыр дәрежемді түсіре алмасын білдім. Ертеме кешпе бойдағы қуатымды көрсетер күн туарын сездім, деді ол. Құдыққа жатқанында немесе зынданға түскен сәтіңде ше, деп сұрады досы. Ол кезде өзімді туған айдай сезіндім. Уақыты келгенде қайта толысатынымды білемін. Масатыдай жайқалған бидайдың орылып дерменге түсетінін, одан соң ұнға айналып наубайханада нан боп пісерін, артынан 30 тіске шайналып асқазанға түсерін, сөйтіп дәмімді біреу сезерін біліп тұрғандай халде болдым, деді Жүсіп. Екеуі біраз әңгімелескен соң Жүсіп сөз алып: ей досым, маған қандай сый әкелдің? Өзің білесің, маған келген жолаушы мен қонақтың ешбір құр-қол кірмейді. Мұныңыз дерменге бидайсыз барғанымен тең болар еді. Көңілімді қалдырсаң, ақыретте сұраймын, деп әзілдеді. Досы саған сыйлық іздеп қалай әлек болғанымды білмейсің ғой. Нені алсам да бәрі мәнсіз көрінді. Алтынға толы қоймаға бір түйір алтын апарғаның несі сыйлық? Бидай толы қамбаға бір түйір дана апарғаның несі сыбаға? Бұл тірлігім мұхитқа бір тамшы су тамызғандай болмай ма? Ойыма келген заттың бәрі зеренің бір талданын керманшаға, яғни зеренің отынына тастағандай ақмақ іс боп көрінді. Мен саған ыстық ықыласымды сыйлар едім, бірақ онсыз да жаным мен махаббатым саған тиесілі. Одан да саған айна сыйлауды жөн көрдім. Осыған қарап, өзіңді көргенде мені есіңе ал, деді. Сөйтіп ол қоржынына салып әкелген айнасын алып Жүсіпке берді. Бұл өмірдің айнасы не? Білесің бе? Ол таза жүрек. Біреуге сый жасағың келсе, таза жүрегіңді апар. Өзге сыйлықтың бәрі мәнсіз. Жомартқа қарап, сараңбай өзін көрсін. Шыншылға қарап, өтірікші сөзін жайсын. Махаббат жауыздықтың жолын тыйсын. Жүрегі кір адам әйнек сияқты. Оған қараған адам өзін мінін көрмейді. Ол арқылы өзгелердің кемшілігін көріп тұрады. Жүрегіңді айна ет. Айнаның бетін былғайтын нәпсі деген жауың бар, сайтан деген қауым бар. Жүрекке таласар дауы бар. Шеберлікке жету үшін тігінші ине жіпті сабақтаудан шаршамайды. Ағаштан мүсін жасау үшін ұста тал бұтағын қайта-қайта шабады. Сен де жүректі тазалаудан шаршама, нәпсінің басын қайта-қайта шап. Науқасқа ем қонуы үшін ол дәрігердің алдына келуі керек. Өз кеселін мойындауы шарт. Денім сау деп таласқаннан артық надандық жоқ. Ол бір істі үйренуге, шеберлікке жетуге кедергі жасайды. Жараңнан жазылу үшін дәрігерге сен. Әйтпесе емсіз жараға көк шыбын үйір келеді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.